Мінекей құрметті көрермен, әне міне дегенше көзді ашып жұмғанша жазғы демалыстың 2 күні өтті. Яғни 27 мамырдың арайланып ақтаң атты. Бұл сіздердің әдеттегідей сүйікті студия 156-ларыңыз. Армысыздар құрметті көрермен. Ya başlarınızga tağı da qayırlı taŋ deymiz. Bugün sizlermen täl osı waqta birge bolatın әріптестерim Асан, Нұрхан және де мен Айдын. Ya құрметті достар, онда 1 сағат көлемінде сіздермен бірге біз қызықты тақырыпта сөз қозғайтын боламыз. Сол үшін бізді қазір көріп отқан көрермендерімізге айтарымыз, барлық үйдегі жеке басында несиесі барлардың бәрін оятып осы экран алдына шақыруларыңызды сұраймыз. Ya, олай болса біз Бастаймыз. Я, құрметті көрермен, 1 сағат көлемінде біз сіздермен қызықты ақпараттар, қызықты әңгімелерді бөлісетін боламыз және де бөліспес бұрын бізге осындай сіздердің алдарыңызға жарқыратып шығарған Promot, Terranova, La Moda İnternet dükkanı var, butikleri var. Barlığına bizler alğısımızda aytıp bastaymız. Sonumen bizler bugünkü künnün alğashqa aytulu oqiqalarına toxtalıp ketsek degen oyımız var. 1895 jılı däl osı künü ağılışın önertapqışı Bird Akres kino proyektor oylap tapqan eken. Tamasha, jäne de däl osı künü biz jii paydalanatın skoç. Yani 1930 жылы Ричард Дрю өз атына патенттеген болатын. Ричард бұны патент емес бұрын, жалпы себепсіз салдар болмайды деген сөз бар ғой бізде, иә. Ричард ең бірінші көлігін бояуға апарған екен. Көлігін бояуға апарған, бірақ енді ол жерде әлгі көліктің бояйтын жерлері линиясы деп жатамыз ғой. Қисық-қисық болып кеткеннен кейін қайтадан бояуға тапсырыс берген. Бірақ оларда ондай құрылғының, яғни дүзу қылып шығару үшін ондай құрылғының жоқ екендігін айтып түсіндірген жаңағы жедел жөндеу орталығының ЖЖО, жедел жөндеу орталығында ондай жоқ екендігіне байланысты Ричард ойланамын деп кетіп қалады. Арада 1-2 күн өткеннен кейін бір шеті жабысып, және де бір шеті жабысатын, мынадай ұзын бір 5 сантиметрлік целлофанды ойлап табады. Соныменен бояуға кіріседі. Бірақ сонда да оның ойындағыдай болып шықпайды. Кейін арада уақыттар өткеннен кейін түгел, яғни мынау тамақ өнімдерін пайдалануға, соларды сақтауға арналған сондай скотчты ойлап тапқан екен. Кейін барлығын жабысатын қылып тегіс. Жақсы. Қырғызстанда бүгін кітапхана күні. Ya, дәл осы күні кез келген қырғызстандық азамат Қырғызстанның мемлекеттік кітапханаларына бір-бір кітаптан өткізуге міндетті. Ya, тиісті. Жақсы. Тамаша, ал осыдан 46 жыл бұрын жалпы машина времени атты танымал рок тобы құрылған болатын. Сонымен қатар ресейлік «Жди меня» бағдарламасының экс-жүргізушісі мүлдем қартаюды білмейтін Мария Шукшина ханымның бүгін туған күні екен. Құттықтаймыз. Ал дәл қазір енді инста жаңалықтарға кесек берсек, менің инста жаңалығым ол Мәдина Сәдуақасованың ұлы Әнуардың кеше тұсауы кесілген болатын. Бүлдіршіннің тұсауына әрине еліміздің нөмір бірінші әншісі Роза Қуанышқызы кескен болатын. Құттықтаймыз. Енді мен өзімнің инста жаңалығымды айтпас бұрын инста парақшасына енейін деп жатқан бір жаңалықты айтқым келіп тұр. Бүгін біздің студия 156 бағдарламасының режиссері деп айтсақ болады. Режиссердің көмекшісі Әлібек есімді азаматтың бүгін шаңырағында толығу болып жатыр. Яғни шаңырағына азамат келді, дүниеге келді. Сондықтан біздер студия 156 ұжымының атынан құттықтап қоюды жөн санадық. Сіздерге аса қызықты болмауы мүмкін, бірақ енді елімізде адам саны көбейіп жатса, олар әрине қуанышты жағдайдың бірі деп толық айтуға болатын шығар. Ал енді инста жаңалық. Халық арасында, ел арасында керемет әніменен той әніменен чип-чип деген лақабатқа ие болған Асхат Тарғынов Таиландта бейнебаян түсіруге аттанып жатыр. Ол жақта ол жалғыз емес, рэпер Риждімен бірге бейнебаян түсіреді. Біздің айтарымыз тек қана сәттілік тілейміз. Ал енді инста жаңалықтарды өзім жалғастырсам деймін, енді менің инста жаңалық емес шығар. Әлеуметтік желілерді енді шулатып жатқан бір жаңалықтардың бірі өзімнің әріптесім Джонни Депп
Bir kızıktı, yani Johnny Depp'in basında bir kızıktı, jağday orın aldı. Şimdi kanday jağday deysizler koy, sırak tuğunda uzatkan şıkar. Johnny Depp 10 yılga bas bostandığından ayrılatın türü var. Nege deysizler koy? Nege? Ötkene osu Karib Aralıdarının Piratları filminin 5-ci bölümüne tüsü barısında Avstralya'a bargan kese özümen birge elkeytin alıp ötken koy, Johnny Depp. Содан Австралия мемлекеті оны тергеуге алып, өткені заңсыз өткізілген екен екі ит. Бірақ енді екі итін ақшыға қайтадан қайтару, оның жаңағы бас бостандығынан жаңағы айырылуына ешқандай көмегін тигізген жоқ. Яғни іс әлі қаралып жатыр. Енді өте бір өкінішті жағдай. Естімеген елде көп деген осы. Әрине, әрине, әрине. Екі иттің есірінен 10 жылға бас бостандығынан айырылу деген енді қызық нәрсе, е? Жарайды, енді мен бүгінгі асханада тұрғаннан кейін өзімнің қандай ас даярлайтынымды айта кетейін. Маған ол үшін нан керек. 2 жұмыртқа, жоқ, 4 жұмыртқа. 4 жұмыртқа, балғар бұрышы, пияз, тұздалған қияр, және де шұжық, және 4 ірімшік, ал енді және де майонез. Енді Асан бүгін не дайындап жатыр деп ойлайтын шығарсыздар. Ондай сұрақ туындаған болса, онда үйдегі жан-жарларыңыз төркіндетіп кеткен болса, осы менің бүгінгі дайындайтын бақыт гамбургерін дайындасаңыздар болады. Мен іске кірісейін, сөз кезегі өздеріңде жігіттер. Аха, біздер көрермендерімізге тағы да естеріне сала кеткіміз келеді. Жаңа біздің бағдарламаның басында Асан шет жағасын айтып кетті. Бүгін біздер жалпы несие тақырыбында сіздерменен әңгіме қозғамақпыз. Несие, бір естігенде құлаққа жеңіл тигенменен, оны орындау барысында өте қиындыққа соғатын бір процесс деп, яғни айтсақ болады. Өте қиын дүние, оны алу да қиын, қайтару да қиын. Өміріңізде алып көрдіңіз бе, Нұреке? Мен несие алып көрдім, бірақ микро несие деп жатамыз ғой. Микро. Яғни телефон тағысын тағы, иә? Тағы. Мысалға тоңазытқыш деген сияқты дүниелер. Енді осы орайда біздер көрермендерімізге сауал қойғымыз келеді. Құрметті көрермен, сіз несие алдыңыз ба? Және де айдың соңғы кезде бізде бір мынадай әңгіме шығып жатыр елімізде. Мынау келе жатқан жалпы дағдарысқа байланысты, экономикалық дағдарысқа байланысты алдағы уақытта мүлдем несие берілмейді деген әңгіме шығып жатыр. Жалпы керек пе несие? Біздің елімізге несие керек болатын болса, не үшін? Және де керек емес дейтін болсаңыз, және не үшін? Өзіңіздің ойыңыз мен пікіріңізбен бөлісіңіз, белсенді болыңыз. Бір сағаттың ішінде сіз белсенді болғаныңыз үшін айдың көрсетіп отырған кинопарк, кинотеатрлар желісінде болатын кез келген фильмге 2 билет ұтып алуға мүмкіндік бар. Сондықтан хабарласыңыздар, біздің байланыс телефонымыз 267-667, 267-668. Бізбен бірге болыңыздар. Бәрекелді, дәл қазір қонақ келді. Қонақты өзім таныстырайын. Біраз адамға, яғни несие алдырған, өзінің жарнамасы. Бұл адамды бәрі жек көреді көрген кезде. Бақыт Тушаев өзіміздің әріптесіміз, бауырымыз. Бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Бақыт мырза, түрлетіңіз. Шайыңызбен бірге келген екенсіз. Жоқ, мен кофемен бірге келдім. Кофемен. Иә. Яғни райдер бойынша сізде кофе таңертең. Негізі кофе ішу дағдымда жоқ, бірақ сіздердің әдемі қыздарыңыз мынандай кофе ұсынып, таңғы бағдарламаға сергек кіріңіз дегенде мен кофені ұстап. Енді Бақыт мырза, үй қаншар болсын деп. Иә. Бірнеше рет осы студияның қонағы болдыңыз. Иә. Енді осы жерде бір бір әдетке ғұрыпқа айналып кеткен бір әдемі сауал бар бізде. Таңертеңсін тұру қиын болған жоқ па деп басталады. Негізі жалпы таңғы бағдарламаларға көп шақырады ғой, таңғы эфирлерге. Осы таңғы ұйқы деген мәселе менде өзі кішкене қиындау. Ұйқы мен жақсы көреді, менің ұйқым жақсы көреді. Қаншаға дейін ұйықтайсыз? Көбінесе біз енді театрда болғаннан кейін бізде таңғы жаттығулар болады, би болады, жаңағы сахналық қозғалыс болады. Сол кезде ерте тұруға тырысамыз, бірақ аптасына 3-4 рет болатын болғаннан кейін қалған аптадағы 3 күнімді осы 11-ге дейінгі уақытымды ұйқыға жіберуге тырысамын. Не құрлым? Қолынан келсе бос уақыт болса, бос уақыт болса ұйықтап қалуға тырысамын. Мен ұйқы және мен дейсің. Жақсы. Содан кейін енді бірінші сауал бізде, ол бүгінгі біздің талқылап жатқан тақырып, ол несие. Несие. Несие алып көрдіңіз бе жылы? Енді
Жалпы қазір қоғамда несиеге ұрынбаған адам жоқ шығар деймін. Әр қайсы бір-бірден дәмін татып көреді. Мен де сол дәмін татып көргендердің қатарында болған бір кездері. Өйткені алғашқы көлігімді сол несиеге алып, несие алып көлік алған болатын. Содан 3 жыл жүріп, үйтіп-бүйтіп 2 жылда құтылып, несиені алмастай болып жаңағы төлеп, содан кейін мен несие алмайтын болдым. Жақында несиеге бір үй шықты. Ия, несиеге үй шықты. Бірақ мен пәтер қол, иә? Пәтер, иә, пәтер. Несие болғандықтан, оның үстіне бәленбай жыл төлейтін болғандықтан жағы ұсынысты кері қайтардым. Алмайтын болдым. Яғни пәтерден бас тарттың ғой? Бас тарттым, иә. Саналы түрде бас тарттым. Жалпы пәтерің бар ма өзіңнің? Пәтерім жоқ, бірақ пәтерім жоқ болса да, кішкене осы жерге үй салсам ба деген оймен биылғы жылға жоспармен бала шаға емін еркін ойнайтын. Иә, емін еркін ойнайтын. Оның үстінде 4 қабырғаның ішінде өзімізде ауылда өскендіктен 4 қабырғаның ішінде сенеліп қалады екенсің. Баланың сыртқа шығуына қиын. Кішкене далада, топырақта бала ойнамаса, ол сыртқа шықпаған бала жетілуі қиын болады. Сондықтан да ойлана келе мен не болса да сол қаланың шетіндегі жерге жаңағы үй салуға, үй тұрғызуға бел байладым. Рахмет. Енді осы орайда бізге хабарласқан көрермендер несие туралы өзінің ойымен бөлсін бе, тыңдап көрейік не дейді екен. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Салам алейкум жігіттер. Уағалейкум ассалам. Мен Данияр, Алматы шаһарынан хабарластым. Өте қуаныштымыз. Данияр, несие алдыңыз ба? Жалпы несие бар ма басыңызда? Несие алмаған қазақ жоқ шығар деймін. Бар. Несие алмаған қазақ бар. Оны кейін айтам. Негізі несиені алмаған дұрыс, былай исламда да қарсы дейді ғой. Негізі жаңағы есебімен қайтару. Несие алған адам екі жағдайда қуанады, бір рет алып, екінші рет құтылып қуанады дегендей. Аха, жақсы, енді мен сізге мынадай сұрақ қойғым келіп тұр. Несие жалпы біздің Қазақстанда берілген дұрыс па, әлде мүлдем осы несиені беруді алып тастаған дұрыс па? Жоқ, берілген дұрыс, бірақ төмен процент дейді ғой, сондаймен берсе, онда Европаның бәрі сонымен өмір сүреді ғой қазір. Менің мысалы туыстарым тұрады басқа шет мемлекеттерде, солардың бәрі сондай немен, барлығы сондай жаңағы кредитпен өмір сүреді. Бастарында жаңағыдай жеке заттар жоқ, бәрі сол үй пәтер алса да кредитпен тұрады, көлік алса да кредит алады. Бірақ та Еуропада пайыз өте жеңіл. Иә, бір екі пайыз өте жеңіл. Мен алдым мысалы жаңағы үй алған кезде, пәтер алған кезде, бірақ ұзақ мерзімге оны құтылып тұрады. Уже бір жыл болды құтылғанымызға, 10 жылға алғанбыз. Сол негізі кредит алмаған дұрыс. Қолдан келгенше. Иә, қолдан келгенше. Жақсы. Аха, сау болыңыз. Рахмет сізге. Енді мынандай мәселе ғой, кейде қазір несиеге өте мұқтажбыз ғой жалпы қазіргі қоғамда. Біз несиеге өте мұқтажбыз. Несиені алайын деп алмайсың. Бір жағдайлар болады, бір қысылтаяң кездер болады. Мысалы, көп жағдайда несиені жылжымайтын мүліктен басқа тойға алады қазақ. Дұрыс па, Нұрхан? Ең қателігі осы. Иә, ең қателігі осында. Сен мен біз соның талайының куәсі болдық. Одан кейін көлік алуға алады жаңағы мен сияқты. Басында жаңағы 20 жас кезімізде, қазір де алып жатқандар бар. Сонан кейін мынандай ой келеді адам басына. Қазір мен несие алмай, несие алсам дәл қазір мен осы дүниенің иесі болып шығам. Мысалы, қымбат көлік. Қымбат көлікке менің ақшам жетпейді. Мен сол қымбат көлікті алу үшін несие алуым керек. Оны мен қазір дәл осы уақытта мінбесем, мен қашан мінем? Оған мінетін жағдайға жеткенше мен оған үшін өмір сүремін ба, сүрмеймін ба? Міне, мәселе осы нәрсе адамның бірінші ойына келеді де, сосын кішкене көз жұмып тұрып, несиенің жаңағы қойыртпағанына қойып кетеді, былайша айтқанда. Сосын барады да жаңағы көлікті мінеді. Көлік мінгеннен кейін бір айдай қызығын көреді. Несиенің алғашқы айдың төлемі келген кезде өнімін ойлана бастайды. Ал ол көлікті сол дәл бағасын сатайын дегеннен кейін, ол сенің салоннан алып шыққаннан кейін, ол көлік 4-5 мың долларға өз бағасын жоғалтады. 500 метр жүргеннен кейін, былайша айтқан кезде. Сосын амал жоқ, жаңағы несиесін төлеп жүреді. Осындай жағдайлар көп кездеседі қоғамда. Жаңа Еуропада айтып жатырмыз ғой, пайыздық, яғни үстемесі, несиенің үстемесі негізі жалпы оларда өте төменде. Және де көп алады деп айтып жатырмыз, иә. Негізі Еуропада мысалға біздікіндей той қалмайды оларда. Иә. Және де көлікті олар несиеге алмайды. Бұл екінші жағдай. Олардың несиені несиеге алатын мысалға бизнеске алады. Мысалға жеке қожалық деп жатамыз, яғни малға, жерге мысалға сондай бір бизнесті айналдыруға олар міндетті түрде алады. Және де үй
алган кезде міндеттүү түрдө неше алат егер шама жетпейтин болса. Бул энди жылжымайтын мүлк болгондон кийин булар эне бузулмайды, сынбайды. Сен аны кез келген убакта жөндөп ала аласың. Ягъни бул өкмөт менен ягъни сактандырылат. Ал энди көлүк дегениң ол кез келген убакта жок болуп кетүү жагы. Кез келген убакта жок болуп кетүү жагы. Негизи Нуркандын сөзүнө кошулам, жаңагы сөзүнүн жаны бар. Казиргі бізге мен ойлаймын қазіргі қоғамда енді әр адамның ойы әртүрлі ғой. Қазіргі қоғам егер де мен несие алған жағдайда, алда жал алып қалған жағдайда мен мал үшін алар едім. Қандай жағдайда? Мал үшін алар едім. Өйткені мал бағу үшін, мал өсіру үшін алар едім. Мал қандай жағдайда ол өсім береді? Қазақтың баяғы заманнан келе жатқан депозиті бұл мал, былайша айтқанда. Сондықтан да малдың көп, ол көбейет. Бір жағынан жақсылап қарайтын болсаң, 2 жылда ол өз-өзін 3-4 есе ақтайды, артығымен ақтайды. Міне осыны жағдайда шаруа қожалығын өркендету мақсатында, жағы өзіңнің материалдық жағыңды молайту мақсатында, мал үшін менше ойлаймын, несие алғанның ешқандай артықтығы жоқ деп. Енді қалған мәселеге қажет. Ау, сол мал. Енді қазір мүмкіндік болды менде. Мемлекет тарапынан субсидия дейді ғой, жаңағы сваға деген бағдарлама болды арнайы. Мен сол бағдарлама бойынша барып білдім. Мысалы, $30,000 көлемінде несие алатын болсам, мен $30,000 көлемінде несие алатын болсам, оны мен 3 жылға шейін төлемейді екенмін. Төлемеймін. Бизнес каникулы. Бизнестің бір арнайы, мен осылай жеке шаруа қожалығым бар, соған жаңа мал алу мақсатында алатын болсам, мен $30,000 30 мысалы байтал алсам, ол 3 жылда ол байталың 60 болады. Сөйтіп ана төлін алып қаласың да, қалғанын сатсаң, бәрі сол несенің орнын толады да, бірден құйып тастауға болады. Бір жағынан өзіңде жаңағы қалған 30 бас, былай да былай өзіңде қалады. Міне, сондықтан да бұл жерде өгізде өлмейді, арбада сынбайды да. Бір жағынан енді оның ебін тапқан адамға, қыбын келтірген адамға, қиюын келтірген адамға ол. А оның екінің бірі ол мал ұстап, шаруа қожалығы ашатындай, екінің бірі ауыл мен секілді жақын жерде емес қой? Ол да бар. Ол да бар. Және де малдың тілін түсіне бермейді көп адам. Мен бағатын адамға байланысты. Және де ол бағатын адамға да байланысты. Қасқа жеп кету мүмкін дейсің ғой. Иә, шын мәнісінде негізі қазіргі таңда малды бағатын адамға бірден бір байланысты. Мысалға кейбір жағдайларда, мысалға жеке қожалығы бар адамдардың көзімізден көрген кездерде болды. Мысалға мал қалай десе, малың жақсы өсіп жатыр дейді де, мысалға тайдың орнына жабағы, болмаса жабағының орнына қой, қойдың орнына қозы дейсің ғой. Сондай сияқты қылып өзгертіп қоя береді мысалға. Иә. Жабағы қайда? Өліп қалды. Болмаса былтырғы жабағы биыл құнан болу керек еді ғой десе, жоқ ол әлі бірдеңе болды деген сияқты. Мысалға оның орнын келтіреді. Атам қазақта бар дүние ғой, әлгі малым жанымның садақасы, жаным арымның садақасы. Бірінші кездескен кезде қазақ мал жан қалай деп бірінші сұрайтын. Сондықтан енді біз несиеден бастап мал тақырыбына ауысып кеттік пе? Қалай болды? Мал тақырыбы енді барлығы малдың арасында қосылып отырса, біздің қазақтың ең басты несиесі осы мал. Иә, сондықтан несиесі де мал, депозиті де мал деп ойлаймын. Мысалға тойға мал атайтын болса, тойға мал атайтын болса, ол міндетті түрде бір жыл, екі жылдан кейін малын сұрайды және өсімін сұрайды оны. Өсімін сұрайды. Менің малым қайда, сиырым қайда дейді. Мінекей сиырыңыз десе, бір жылда неге ол бір бұзауламады деген сұрақ қояды. Бұға қарамаса мен кінәлімін ба дейсің ғой. Әңгімелеріңіз зор екен, керемет. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар. Өте көп несие алған кісі. Алло, қайырлы таң. Алло. Өкінішке қарай байланысымыз үзіліп кетті. Ал енді мен өзім жаңа айта кеткендей, несие алмаған қазақ жайлы айтатын болсам, сол қазақтың бірі мен өзіммін. Өмір алып көрмеген. Мен несие өмірімде алып көрген жоқпын. Сені музейде сақтап. Енді мен алғым келмей алған жоқпын, маған бермейді несие. Неге? Енді мен енді сен өзің мемлекетке сенімсіз адам болып тұрсың ғой. Мемлекетке сенімсіз адам болып тұрмын. Ешқандай жаңағы банк маған несие бермейді, бірақ енді несие жеке басымда болмағанмен екі несие төлеп жүрмін. Сен өзің ғой. Ол енді анамның несиесі мен үйдегі жан-жағымның несиесі. Несие бермейтін себебі Асан, сен сонда тұрақты жерде жұмысың жоқ болып тұр ма? Сондай болып тұр ғой, тұрақты жерде істемейміз ғой. Түсінікті. Әр жерде жүрген. Яғни жаңағы зейнетақы қорыңда белгілі мөлшерде қаржың жоқ. Қаржы жоқ. Біздің студиямыздың қонағы Бақыт Тошаев, несие алудың шебері шебері. Ақыл емес юристтер. Жақсы, неше рет, қанша рет несие алдыңыз сонда? Мен бірақ рет несие алдым. Бірақ рет алдым. Иә, бірақ рет сол көлік алған кезде. Содан кейін үйленетін кезде жаңағы айтып отырмыз ғой.
Өз тойыма өзім несе алайын деп, енді барлық қаражатты өзім көтеретін болғаннан кейін, екі рет той жасайтын болғаннан кейін, ауылда, Алматыда дегендей. Екінші тойға қарасам, қаражатым жетіңкіремей бара жатқан секілді. Бірақ соның несе алуға бел байладым, бардым да несемді шығарып, барлығын реттеп біткеннен кейін ақшасын есептесіп, енді кассадан барып алатын кезде аяғым тартпады. Қайтадан бүкіл есептескен, бүкіл планның бәрін жаңағы жойылдып, күшін жойғызып, несе алмаймын деп, не болса да өз күшіммен шешуге бел байлап, шынымен де айтыр, ағайын боп, ел боп, жұрт боп, жан достар боп, жаңа тойды көтеріп өздері той өзіне жапқан. Сонда тойдан шығып, соңғы 1000 теңгемен үйге такси тап қайтты. Аха. Жақсы. Енді жалпы несие алу дегеніміздің өзі жаңа өзіңіз айтпақшы, зейнетақы қорына байланысты және де ай сайынғы алатын жалақыңызға байланысты. Тұрақты жұмысыңа байланысты. Тұрақты жергілікті жаңағы сіздің тіркемеңізге байланысты. Иә. Енді мынаны айтыңызшы. Сіздің ай сайынғы алатын жалақыңыз қанша сонда? Кез келген банк сізге несие беретін болса. Негізі жалпы театрда ол мемлекеттік орын ғой, мемлекеттің бір бөлімі, арнайы бізде мемлекет қызметкер болып саналғаннан кейін театр ол мемлекеттің қарамағында болғаннан кейін ол да жаңағы аурухана секілді, я болмаса мектеп секілді, бұл да сондай бір өте аз мөлшерде айлық алатын орын, бәлендей дейтінде емес, бірақ ол біздің бала шағымызға әйтеуір жетеді. Пәтер ақымыз төлеуге жетеді, ар жағында 5-10 тиын артылады. Бірақ енді ешқандай бір не жоқ, орысша айтқан кезде жалобы дейді ғой. Әйтеуір бұйырғаны шағымданбаймыз, бұйырғаны оның өзіңде білесің. Сондықтан да ол өзіміздің былайша айтқанда творчестволық құпиямыз болсын. Айлығымызды айтсақ, коммерциялық. Оны не үшін сұрадыңыз? Енді өзім сұрадым, енді айтпаймын деп отырмын. Жақсы, енді ең бастысы өзінің өмір сүруіне жетеді екен. Мен ойлағам, енді бақыттың эмоциясын шығарам ба деп бұл жерде. Қазір мен жылайтын шығар деп ойлап едім. Біздің жалақымыз аз, жалақы жетпейді, сондықтан мен несие аламын деп. Жақсы. Жоқ, қазір театрлардың жағдайы жақсы. Бірақ театрдың жағдайы жақсы. Жақсы, иә, жақсы. Соны айтып отырмын, жақсы. Ол жылай бергеннен еш нәрсе өнбейді. Жылай бергенмен біреу саған келіп айлығын қосып бермейді. Сол ғой, айдым. Біздің сізбен біздің міндетіміз профессионалды кәсіби журналист ретінде келіп отырған қонақтың эмоциясын шығаруымыз керек. Тамаша, дәл қазір хабарлассаң көрерменіміз бар. Алло, қайырлы таң. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң, есіміңіз? Қайырлы таң. Ләззат, Алматы қаласынан. Ләззат апай. Тұрақты көрермендер. Қайырлы таң. Өте қуаныштымыз. Бүгінгі тақырыпқа байланысты айтар ойым, мен де несие алмаған, өмір алмаған жандардың бірімін. Мәссаған. Мақтанамыз. Бірақ сол несие алып, опық жеп қалған өзіміздің көршіміз туралы айтайын деп едім. Ол кісі қаланың орталығындағы 4 бөлмелі пәтерінен осы биылғы жылдың наурызында сол несиесін төлей алмаған кесірінен пәтерінен айырылып қалды. Өзінің жасы 62-де. Осы несінен көмек, несиенің несін төлей алмаған кесірінен айырылды. Сондықтан мен әрбір азаматқа несие алмауға кеңес берер едім. Енді осыдан кейін сіз қандай тұжырымға келдіңіз? Жалпы енді несие беріліп жатқаннан кейін міндетті түрде алады. Оған жарнама болып жатыр несиеге. Жалпы несие біздің елімізге керек пе? Мүлдем мүмкін алып тастау керек шығар. Ну, алып тастаса да болар еді. Аха. Тек қана шағын бизнеске, бизнес жоспар бойынша ғана беретін болса, иә? Иә, иә, сол жағдайда ғана алса болар еді. Бір кездері рахмет сізге, Ләззат ханым. Рахмет. Бір кездері мынандай жағдай болды ғой. Несиенің берілгендігі соншалық тіпті көшеде қолап жүріп берді несиені былайша айтқан кезде. Өтіп бара жатқан адамды қолап жүріп артынан мен несие ал деп тұрып берді. Сол мысалға есіңізде ме? Мынадай кездер, мынадай нәрселер болды. Кәдімгі автобус тоқтайтын тұраққа жанынан несие беретін микро арнайы банктер шықты. Микрокредит, микронесие береді. 15 минуттың ішінде рәсімделеді, 30 минуттың ішінде рәсімделеді дегендей ма? Иә, 15 минуттың ішінде рәсімделіп, сіз қалған 15 минутының ішінде сіз сол несиені алып кете бересіз. 150 мың, 200 мың, 300 мың теңгеге дейін. Иә, ондайдан мен аузым күйген жалпы. Мен бір досыма өзімнің несиемді құйып біткеннен кейін ол көлік аламын деді, мен несие алып беруім керек болды менің атымнан. Ол кезде ол бір асан айтқандай бір жерде тұрақты істемейтін, жұмыс жоқ арнайы мемлекеттік мекемеде. Сосын алып бердім 500 мың теңгенің көлемінде. Әрге 500 мың теңге менің басыма бір кәдімгідей үлкен бір не болды, індет болды.
Ол вақтысында төлемеген, бір жылдай төлемеген, маған қайта-қайта қоңырау түседі. Осында да, нөмірі сіздің есіміңіз, сіздің тегіңіз, фамилияңыз қара тізімге еніп кетті. Банктерге барамын, шынымен де менің фамилиям қара тізімде тұр. Бермейді сізге. Бермейді. Мен просто былай айтқан кезде, былай несие алайын деп бардым, білейін деп өзімнің шынымен қара тізімде тұрмын. Барсам бүкіл банктер, әртүрлі банктер бар ғой, айтпай қойғанын. Сол банктердің барлығында менің есімім қара тізімде тұр, сіз бір жылдан бері осыншама несиеңіз төлемегенсіз, 500 мың, 800 мың деген көлемінде болған. Сөйтіп жабылып жатып, жаңа несиені құйдық. Жаптық, үйтіп-бүйтіп, енді ана тізімді, есімді қара тізімнен шығару үшін тағы да ақша бердік. А бұл уже коррупциялық жол. Енді қайтесің. Қандай жолмен болса да? Қандай жолмен болса да қара тізімге кірмеу керек. Қара тізімге кірмеу керек. Иә. Бұл енді 2008 жылы ма, 2007 жылы ма, сол кезде болған жағдай. Одан кейін қара тізімнен шықтық та, енді біреуге де несие алмаймын дедім. Тек қана алатын болсам, шаруаға жол қалу мүмкін. Да, мемлекеттік бағдарламамен субсидия, сваға деген бағдарламамен алу мүмкін. Ол үшін сіз жеке қожалық ашуыңыз керек бірінші, және де өзіңіздің бизнес жоспарыңыз болу керек. Жоспарың болу керек арнайы, 3 жылға, 5 жылға ма жоспарланған. Сонан кейін өзіңнің белгілі бір деңгейде жаңағы жер шаруашылығың болу керек. Өзіңнің жаңағы техникаң болу керек. Жоқ, техникаң міндетті емес. 10 гектардан, 15 гектардан суармалы, кәдімгідей егін егетін, жаңағы малыңды жемшөппен қамтамасыз ететіндей жерің болу керек міне. Қызықты информация. Хабарласқан көрерменіміз бар, Гүлнұр апай. Алло, қайырлы таң. Алло, саламатсыздар ма, қайырлы таң. Қайырлы таң. Мен мысалы өзімен көп алып дегенімізде көп алмаймын, мен енді біраз 99 жылдан бастап, дауыс естімеді. Есептеп келе жатырмын. Мен 600 мың теңгеден артық алмаймын, ондай алып көрген жоқпын. Кешіріңіз, дауысыңыз естімеді, насаның майынан. Кішкене дауысыңызды шығарсаңыз. Мен қатырбатқан емнің басында жер алдым. Оны несиеге алдым, оны төледім. Одан кейін кішкене бірем, мәңгіс алдым. Оны несиеге алдым, оны төледім. Нүнген үлкен үй салдым. Оны несиесін алдым. Оның ішіндегі бүткіл дүниелерім несиемен толтырып жатырмын. Енді Құдай бұйырса, тағы да 500 мың алсам, ары қаратай тағы пәтер, жаңа жалдамалы пәтер салсам деген ойым бар. Несиеде тұрған түк те жоқ. Самна мен бақыт бауырым айтатын едім. Мен де сөйтіптен құсап мал алып ауға қойдым, үш өгіз алдым үлкен үлкен. Көктемде алдым, күзде сатайын деп. Наоборот, мен оны келесі жыл сатайын, мына кішкене тағы үлкен үлкейсің деген кезде үш малымды да ұрлатып алдым. Сөйтіп оборот көрем деп, наоборот көрген ағамын. Яғни бір несиені жабу үшін сіз тағы да несие аласыз, иә? Жоқ, мен несиемді жауып біттім, мен енді жалдамалы пәтер салу үшін. Иә, материалдарым бар, просто мен кіріп үшін ғана алсам болды. Аха. Ол енді малға алдым деп отыр ғой, да? Жоқ, малға алған жоқпын, малды былай өзім. А, өзіңіз алдыңыз, иә. Көктем айында біз Нарынқолаудан тұрамыз. Сол жақта көктем айында мал арзан болады, сол кезде алып күзде сатайын деп едім. Кіші болды, келесі жылы күзде сатайын дегенше уже малымды ұрлатып алдым. Аха. Рахмет. Мінекей, бұл кісінің де кәдімгідей бизнес жасау мақсатында алғысы келіп отыр. Жалдамалы пәтер салу үшін дейді. Бұл әрине өзін өзі Алматы қаласында тіптен өзін өзі ақтайтын нәрсе. Иә. Жоқ, ондай жағдайда шағын және орта бизнес үшін ісіңді алға жылжытатындай соған көзің жетіп тұрса, өзіңнің соған қабілетің болатын болса, меніңше тәуекел түбі жел қайық әлгі өтесіне кетесің. Орыстар айтады ғой, без риска бизнес не бывает дейді. Былайша айтқан кезде сондықтан да ондай жағдайда меніңше ол алуға болатын секілді. Енді мен айтып отырмын, несие деген тақырыпты осыдан 5-6 жыл бұрын қойып кеткеннен кейін, кеше сіздердің осы тақырып мәселе айналасында осындай бағдарлама болады дегеннен кейін барып, мен қайтадан сол нәрселердің бәрін жинақтадым. Мен студияда айтатындай кішкене әңгіме болсын деп. Сондықтан да жаңағы мал деп айтып жатты ғой, мал баққанға бітеді дейді. Қазақ айтады ғой, малдың астын дегенде малдың астын күтпесең маңдымассың. Әйтпесе кеуе қылып жатарсың жардың астын дейді ме? Сондықтан да осындай мәселелерге менше азғантай ғана мөлшерде болса да ісіңді алға жылжыту үшін аз пайызбен беріп жатса несие алған дұрыс па деп ойлаймын. Андай көлік, үйден де ойлануға болатын нәрсе, көлік, той жасау деген нәрсеге несиеге қыдыруға, шетелге баруға, болмаса бір түбінде баяны жоқ іске көзсіз батырлықпен көз жұмып тұрып несие алу, ол да бір ар жағы жаңағындай қасіретке әкеп соғуы мүмкін. Өйткені несиенің кесірінен қазір қаншама суицидтер,
Kançama otbasılar ajırasıp jatır nesenin kesirinden. Kançama bizdin özümüzdin bağırlarımız baspanasız kalıp jatır. Özümüzde talayının köyüsü bulduk. Kançamaları özünün bir şarba kojalıktarından ayrılıp jatır. Bolar bolmasın nesiyege payız ösüp etkendikten. Tıpta 200 denge 300 denge bankında kalp bulatın bolsa sonun 4-5 yıldan gen 700 bin 800 bin kaytıp özün aynı otkilip. Bak den sözün ağızında bizde kışıgırımız ülüs. Engmeni kiyin jalgasıratın bulamız. Arnamızdan alıstamanızlar. Студия 156 таңғы шоу достар. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Дәл қазір енді біз бүгін несие жайлы әңгіме дүкен құрып жатырмыз. Ал дәл қазір мен жаңалықтар бөлімінде сіздерге кредиті бар жұлдыздар жайлы мәлімет айтатын боламын. Бізде бірінші орын деп қояйық. Бізде оның ішінде тізімінде Айгүл Иманбаева бар. Мінекей несиені ол кісі осыдан бір пәтер үй алу үшін 3000 доллар алған болатын, 3 бөлмелі үй сатып алған екен. Қазір кредит алуға мүлдем жоламайды. Айгүл Иманбаева. Оның ішінде тағы да бізде Ғаділбек Жаңай бар. Егер де біле білсеңіздер, ол жақында өзі су жаңа көлік алған болатын, сол көлікті Ғаділбек несиеге алды деген сыбысы айтылып жатыр. Оны ол жағын енді мен Ғаділбектен сұрап көрген жоқпын, бірақ та енді бақ өкілдері сөйтіп айтып жатыр. Өзі де келіп айтпады дейсің ғой. Иә, өзі енді кез келген адам келіп айтпайды ғой, мен басымда жалпы несием бар деп. Тағы да бұл тізімде Асқар Наймантаев бар, мінекей. Бұл кісі банктің тұрақты тұтынушысы. Бұл кісі тек қана ақшалай емес, сонымен қатар көлікті, жалпы қымбат көлікті, сонымен қатар қызына қымбат телефондарды осы банк арқылы алып береді екен. Сонымен қатар бұның ішінде тағы да Өмірқұл Аниязов, талант Арғынғали бар. Оралдық ақын талант Алматыдағы алғашқы пәтерін несиеге алған. Қазір қарыздарынан құтылғаннан кейін, құтылғанын құтылмаған бізге беймәлім. Бірақ баспанасы өзінде. Осы орайда толықтыра кеткім келіп тұр кішкене. Талант Арғынғали алғашқы пәтерін, ең алғашқы пәтерін ақша жинап сатып алған. Одан кейінгі пәтерін Одан кейінгі пәтерін, жаңағы пәтерді сатқаннан кейін, ол яғни бір жатақхананың бір бөлмесі болатын. Сатқаннан кейін қалған ақша жетпегендіктен несиеге жасайды. Және де одан үлкен үй алу үшін оны сатып ақша жетпегеннен кейін қалған жерін тағы да несиеге алған. Бірақ сонымен екі рет несие алды. Түбінде несие алды, иә? Иә, екі рет несие. Екі рет несие алды. Жақсы. Тағы да мен негізі бұл кісіде несие жоқ деп ойлағанмын. Шыны керек. Өмірқұл Аниязовты айттық, енді Нұрлан Абдуллинді айтып тұрмын. Нұрлан Абдуллин кезінде анау-мынау емес, 200 мың доллар несие алған екен. 200 мың доллар. Оның жалпы пайызы қанша болады? 2 есе төлейді, 3 есе төлейді. 200 мың доллар алса. Ол қандай банктен алғанда байланысты? Қандай банктен, қандай пайызбен алғанда байланысты? Бірақ енді біздің Қазақстанның банкі бәрі бірдей. Мен ойлаймын, орта есеппен 280 мың алып қайтарады ма деп. Мүмкін, иә. Мүмкін. Және де егер де Айжан Нұрмағанбетова да бар екен бұл тізімде. Бұл кісі негізінде 25 деген саннан қатты қорқады екен. Яғни 25 деген сан бұл өзінің жалпы ұлының тойына алған екен несие. Ұлының тойына. 25 саны айдын мен өте жақсы көретін саным. Өйткені мен туған күнім сол 25 санына келеді. Ал ол кісі әр айдың 25 күні несиесін төлейді. Мінекей. Және де сіздер енді актерсіздер ғой. Сіз де Нұрхан актерсіз, сіз де актерсіз. Ал жалпы осы сіздердің ойларыңызда жоқ па? Еркін Рахышев сияқты несие алып кино түсіру. Жоқ, біз Жарал сезім фильмі солай түсірген болатын. Үшеумізді ондай мен жалпы өз басымда үйтіп несие алып кино түсіру ойымда жоқ, бірақ қандай ақшамен түсірген киноға түсуге болады деп ойлаймын. Менің ойымша жалпы несие алып бұндай өзіңнің шығармашылығыңа байланысты бизнеске салуға болады. Мысалға өзіңді танымал ету үшін жарнама мақсатында, иә? Иә, жарнама. Өзіңді жарнамалау үшін шын мәнісінде несие алуға болатын шығар деп ойлаймын. Егер шыныменен сен талантты болатын болсаң. Бірақ сол несиеңді төлеймін деп жүргенде құрып кетіп жүрмейсің бе? Жоқ, неге құрып кетесің? Егер сен танымал болатын болсаң және де ар жағында шыныменен талант бар болатын болса, мен де шүкір деп айтайық, біздің елімізде бір жақсы халық сенің несиеңді де жауып,
жагдайын жасап берет. Биздин элимизде халык айтыр жыйын тойлоруна чакырады. Өткөн энди биздин элимизде бир шүкүр нерсе бул таанымал адам чакырууга тырышат жана де. Колдон келгенче. Бул рас кой, бак. Рас, рас. Колдон келгенче сене де сол сен бул кадимдеги шоу бизнес. Sen özünde jarnamalaysın, tanımal etesin, jene de sol arkalı akşa tabasın, tanımalının arkasına. Sol tapkan akşan menen sen nesiyeğinde jabasın, bu biznes ayın alıp jatkan. Sonda sen aldımen tanımalılıkla umutlasın, akşanın tanımalılığını üçün sorasın, kiyinden gen, akşa senin tanımalı boğana gen, akşa özünün artından jüret degen aymı o bayağı. Solay bu, yendi bılay etkanda abroy, sen abroy için jümüş jasa de bir ötetine de o bayağı da bize. Abroy için jümüş jasa, kiyin abroy sağan jümüş jasa etti. Ол рас. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар. Тыңдап көрейік. Қабылдайық. Қайырлы таң. Алло. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Несие туралы айтайын деп едім. Аха. Несие негізі шариғатымызда да қарсы, не, шариғатымызға өте қарсы нәрсе. Аллах тағала несие беруші адамды да, несие алушы адамды да қатты сөккен екен. Мхм. Бұл нәрсені неге деп ашып қараған кезде ғалымдар айтқан, себебі бұл жағдай адамды тапқа бөледі дейді. Яғни несие алушы адам, несие беруші адамға тәуелді болады да, сондықтан тапқа бөлінеді. Біреу жоғарылайды, біреу төмендейді. Ал бұл негізі дінде жоқ нәрсе. Аха, сонымен қатар сіз тапқан табысыңыздың барлығын бала шағаңыздың аузынан жырып, үстеме етіп басқа біреуге беріп отырасыз. Иә, және егер де уақыттан асып кетсе, ол нәрсе, не, қарызыңызды төлеу уақытыңыз уақыттан асса, ана адам сізге мысалы қинап, бас салып, неше түрлі нәрселер айтып сізді жәбірлеуі мүмкін. Және де бұл нәрсенің негізі тарихта, сол дін тарихынан қарайтын болсақ, ең бірінші бастау алған жері еврей Мұса ғалейхиссаламның кезінде еврейлер ойлап тапқан нәрсе екен. Аха, рахмет. Рахмет, шын мәнісінде енді неше түрлі тарихы бар. Біздер жаңа Асан екеуміз осы жерге несие туралы әңгімелеспес бұрын ғаламтордан осы несие туралы ізденген болатынбыз. Қазіргі таңда мысалға несиеге біздер жаңа гарант деп жатамыз ғой. Иә. Мысалға бір адам өзінің жер телімін қояды, өзінің үйін қояды, көлігін қоя алмайды бүгінгі таңда. Көлікті қоюы мүмкін, бірақ оны сақтандыру керек. Жаңа екі жақты сақтандыру деп жатамыз ғой, яғни көлікті толығыменен. Бес жақты сақтандыру бар, екі жақты сақтандыру бар. Жалпы көлік көп жағдайда қойылмайды ғой, өйткені ол былайша айтқанда сенімсіз дүние ғой, сенімсіз дүние. Қазір шығып бара жатып жоқ жер мүмкін, өртеп алу мүмкін, соғылу мүмкін, сондықтан оның баянсыз да көлікті қою үшін. Аха. Иә. Енді осы орайда біздер ежелгі гректерде, Асан, ежелгі гректерде біздің көргеніміз бойынша ол кезде жер телімін қойған, үйді қойған және де өзінің құлын қойған екен. Өзінде жұмыс жасайды, құлын қойған. Ал егер де құлы өліп қалатынын сондай жағдай болатын болса, ол құлдың баласы сол несие берушіге жұмыс жасайды екен. Мінекей бұндай да қызықты ақпараттар бар. Енді несие, қазір несиені көптеген банктер енді ол біз былай айтқанымыз ол мынаған қарсы, мынаған болмайды екен, мына жағын дінімізден қарағанда осындай екен деген әңгіме болған күннің көзінде біздің қоғам қайткен жағдайда несиеге мұқтаж. Мойындайсыздар ол. 50% мұқтаж. Жоқ, жалпы негізі мұқтаж. Иә. Адамзат болғалы, адам болып қалыптасқалы жалпы несиеге мұқтаж. Мұқтаж, иә. Қазір ол үдей түскен, ол үрдіс. Былайша айтқан кезде қазір несие алу. Өйткені көп тірлік қазіргі қоғамда несиемен қазір көшеде тасатқан адамның тасатсаң сол адамның несиесі бар адамға тиеді тасатсаң былайша айтқан кезде. Ал ол жарайды банктің бұл мемлекеттік банк ол арнайы өзінің бағдарламасымен ол өзінің қызметкерінің айлығы бар анау мынау бар жалпы оның өзінің белгілі жүйесі бар. Менің бір түсінбейтін нәрсем дос досына үстемемен ақша беретін нәрсе қазіргі осы нәрсе қинайды иә пайызбен меніңше ол өте бір қате ұғым мынау 90 жылдардың басында 2000 жылдарға дейін міне осы мәселе ауылдық жерлерде қалалық жерде қандай болғанын білмеймін ауылдық жерлерде бізде көп болды өйткені 5000 теңге берсе сен 2 айдан кейін 6000 теңге қылып қайтарасың болған сонда бір бірінің ағайын туыс арасында міне ауылдас арасында осындай мәселелер көп жүрді меніңше бұл өте қолдамайтын нәрсе өте бір біздің өзіміздің былайша айтқанда қазақилығымызға да келмейтін нәрсе өйткені досың қиналып тұрған кезде сен ол қиналған сәтін пайдаланып мысалы Нұрхан қиналып тұрып менен 100,000 теңге алса мен саған бір айға беремін 120,000 теңге деп 120,000 теңге қайтар десем онда мен қандай сауап жинаймын
Егер мен қалтамда ақшам болған жағдайда, сол кезде я бұны мұқтажда қажет ақшасын мен бере қойсам, бұл да уақытына берсе, бұл жерде мен жөлем екі адамның достығы, бауырмалдығы одан ары үдемесе кеммейді. Сондықтан да бір-біріне банктік жүйеден бөлек, несіден бөлек, бір-біріне адамдар үстемемен ақша беру деген тоқтату керек секілді. Қарым-қатынас адамилік сақталу керек. Адамилік сақталу керек. Қазір бізге хабарласқан банк қызметкері бар екен, қабылдайық. Алло, қайырлы таң. Алло. Алло. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Есімім Айжан болады, мен Алматы қаласынан хабарласамын. Несиеге, несие жайлы қосайын дегенім, мен өз басым қарсымын. Дегенмен өзім банк қызметкері боламын. Мүмкін сол себептен де шығар, оның жаңағы көптеген минустарын білемін де. Иә. Банк қызметкері. Сол үшін қарсымын, өз басымда несие жоқ, құдайға шүкір. Бірақ та енді мына микронесиелер дегенге оларды алып көргенмін. Менің негізі бір күйген нәрсем ол жаңағы несие карточкаларымен. Жаңағы айдың басында жалақыға әлі бір ай бар кезде мысалы немесе жарты ай бар кезде бізге бір рет бір карточкалар таратты да бұл жерде ақша бар, қолдансаңдар да болады, қолданбасаңдар да болады деген сияқты бәрімізге таратып берді. Жаңағы жарнама ұқсатып. Қармақтың бір түрі ғой бұл жерде. Қарсыларыңызға қарап сіз қарсы болдыңыз ба жалпы ол? Жаңағы карточканы алғанда ол карточкадағы ақша бізге ешқандай жаңағы құжаттарсыз келген ақша болғандықтан жеңіл ақша болып көрінді да. Сол жаңа қатысқыда бір 300 мың теңгедей болды. Сол 300 мыңды түгелге жаратып тастаған кезім болды. Және де қайда кеткенін сол кезде мен өзім бір жақсы бір зат алған емеспін. Бір тамаққа кейде бір жай бір қыдырыстарға бірдемеге кетіп қалды да. Сосын соны екі есе қылып қайтарған кезім болды. Ол жаңадан банкқа жаңадан тұрған кезім болатын. Сонда аузым бір күйді да. Содан кейін несиеге жоламайтын болдым. Ал мына микронесиелер туралы айтқым келетіні, бұл жерде пайызсыз несиелер деп жаңа халықты шақырады ғой. Yeah. Дегенмен ол пайызсыз, өйткені ол жай жеке тұлғаға жаңағы қосылатын пайыздар болмайды. Ол пайыздар жаңағы тавардың ішіне дүкенмен келісім шарт арқылы кіріп кетіп отырады да, жеке тұлға мысалы барса, ол ондай затты сол бағаға ала алмайды. Ал пайсыз ол банкке қандай пайда алып келеді? Пайсыз несі? Рахмет, оны мен түсіндім. Пайсыз ол тавардың ішінде отырады. Ол жаңағы дүкенге көп мөлшерде сатып алғандықтан соның ішінде отырады ғой пайызы. Ал жеке тұлға оны бір зат алғанда оған көрінбейді. Жаңағы тура 50 мың тұратын затты 4-ке бөледі, 25 мыңнан 4 айда төлейсіз деп береді ғой. Аха, рахмет. Рахмет. Мен оны сізге түсіндіріп берейін. Егер де сіз мынау қолыңыздағы кружканы сататын болсаңыз, бұның бағасы 5000 теңге. Мен банкпын. Сізге келемін деп айтамын, мен бұны сіздің дүкендегі сөреңізге 10000 теңге деп қоямын. Біреу келіп несиеге алам десе, мен 10000 теңге, 5000 теңгені сізге төлеймін. Бірақ 10000 теңгені мен ана адамнан өндіріп аламын. Ол адам 10000 теңгеге өзі келеді. Бірақ ол адам ойлайды, бағасы осы шынымен де пайызсыз болып отыр. Былай айтқанда Құдай беріп отыр деген әңгіме ғой, иә? Иә, былай айтқанда сондай. Жалпы негізі, бірақ сіз базардан немесе басқа жерден барып алатын болсаңыз, оның бағасы 5000 теңге. Екі есе төмен дейсің ғой. Нұрхан, бақыт бізде, кішігірім үзіліс, сөздерің ауыздарыңда, біз кішігірім үзіліске кетеміз. Я, құрметті көрермендер, тағы да қайырлы таң дегіміз келеді. Енді осы үзіліс барысында біздің арнамызға қосылған көрермендеріміз болса, тағы да қайырлы таң дегіміз келеді. Бүгін бізде қонақта несие алу жағынан маман, өзі актер, өзі несие алдырып жарнамаға түседі. Бақыт Тушаев бауырымыз келіп тұр. Енді менің енді есіме түсіп тұр, мен бағдарламаның басында осы гамбургердің атын бақыт деп қойғам. Біздің редакторлардың неге бақыт деп қойып тұрғаны осы екен ғой. Бақыт қонаққа келеді деп. Қазір енді дәм тататын боласың, бәке? Мына бақыт деген өзімен аттасқан гамбургер. Иә, бір осы алдында бір қонақ болған кезде менде Қуаныш деген досымның құрметіне бір салат жасағанбыз. Сол кезде Қуаныш болған оның есімі. Жақсы, Қуаныш дегендерді жолығып, бақыттан бақытқа жете берейік. Жақсы. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Алло, қайырлы таң. Алло, саламатсыздар. Қайырлы таң, есіміңіз? Нұрхан, Айдын, Ахсан. Есімім Айдын. Тұрақты көрермендерім, сіздердің. Енді мына несие жайлы сөз қозғап отырсыздар. Мен өз басым несиенің бір жағынан несие алған жақсы.
Kayıtlarında alğan nersemde kaytargan kezde de kıynaluğa bulmaydı o. Onu alğandan keyin oğan mindet kılaarsın özüne. Ana balanın okulun tölegen kezde alğan nesiyette. Сол сияқты оны жауып, бір жағынан бұл несие деген жаман адамды ұрыстырады. Жаңа бақыт бауырымыз айтып отыр, мен біреуге несие алып беріп едім деп. Мен де сол сияқты тура бақыт бауырымыз сияқты, менің басымда да сондай қазір оқиға болып тұр. Алып берсі маған деп айтып, мен алып беріп, енді несиені міне 4 ай болды, 5 ай болды төленбей. Күнде банктен звондайды, маған айтады, сіздің делаңыз сотқа кетті. Енді тосыңыз, финансовый отделға кетті дейді. Енді алып келген адамға төле десең, енді ол төлей алмайды. Оның жағдайы жоқ келмейді. Сондай жағдайлар басында болды ма? Бақыт бауырым, саған сұрақ қазір. Енді Нұрхан, сен екі күн болды қатарынан көріп келе жатыр, менің өзгеріп кеткен. Жалпы негізі, енді жалпы керек па деген, осы керек па деген сауалға сен бағана жауап беріп кеттің. Жауап бердім. Енді ол бірден сөзсіз керек емес деп айтатын шығарсың, оны біліп отырмыз. Жалпы керек емес қой. Керек емес, өйткені аузым келген адам. Бір нәрсеге көрмей, дәмін татпай, көзің жетпейді. Сондықтан да ол айта бергеннен гөрі, менше адам басынан өтсе, ол шынымен де оған бір рет аузың күйсе, екінші рет баспайсың ондай дүниеге. Сондықтан да мейлінше тамыр таныс дос-жаранның несиеге келген кезде көңілге қарауды қою керек, қазақилықты қою керек деп ойлаймын. Сондықтан да мейлінше әркім өзінің несібесімен, өзінің шама шарқынша, былай ақшылай көмегің, қаражатың, жаңа материалдық мүмкіндігің бар болып тұрса, былай көмектес, ал ол біреуге досыңа, туысыңа, бауырыңа несие алып беру деген қазіргі ақылға сыймсыз дүние. Сондықтан да ондайға үзілді келесі қарсымын және олай жасамауларыңызға кеңес беремін. Аха. Және де енді Нұреке, өзіңіздің имиджіңіз жайлы енді байқап отыр ғой, енді екінші күн осындай стильмен, осындай бір керемет, қалай айтсақ, осы стильден басқа қандай сөздер бар мысалы? Жоқ, Нұрханның кейін кезде тойларда классика, классика, кэжуалды араластырып, иә. Жақсы, енді мен жалпы негізі көңіл күйге байланысты жүретін адамдардың бірімін. Менің көңілді жүретін кездерімнің бірі ол әрине ол жыл сайынғы мамыр айы. Мамыр айында мен көңілді жүрсем, мен көңілді әдемі киінуге тырысам. Қолдан келгенше және де көрерменмен де, кез келген адаммен де көңілді сөйлесіп, көңілді шындықты айт, Нұрхан, шындықты айт. Шындықты айт, Нұрхан. Жоқ, менше ойлаймын, Нұрханның қазіргі мамыр айы, маусым айы, жалпы қазақтың тойлары көп. Той болып қалғаннан кейін сұраныс көп. Жақсы адам ба? Жақсы өнер бағы. Сосын сұраныс көп бар жерде ақша бар. Ақша бар жерде стильный киінетіндей, Нұрхан бар дегендей. Жақсы, бүгінгі бағдарламаның қонағы мен секілді болып кетпейін. Бізде қонақта тағы да ұмытпай айтқымыз келіп отыр көрермендерімізге. Бүгін бізде қонақта актер, жарнамашы, шоумен. Бақыт Тушаев. Той мен. Я, ол мен деп қойсай бақыт. Бақыт Тушаев. Енді бақытпенен біздер бүгінгі бағдарламамыздың барысында бір сағат бойы бір қызықты әңгімелерменен бөлістік. Енді бақыт, біздің көрермендерімізге не айтасың? Осы несиеге байланысты және де таңғы лебізің болса. Жалпы қоғам бар жерде, өмір бар жерде мен ойлаймын, несие болады. Ол болған, ол болады, ол бола береді. Ол мұқтажбыз біз оған. Ол мойындайық, мойындамайық, бәрі біз оған мұқтажбыз. Сондықтан да әр қазақ айтарым, несие алуға келгенде абай болыңыздар. Мейлінше ертең несиенің арты баянды болатынына көз жеткізіп алсаңыздар екен деймін. Және де жалпы қазақ еліне, өзіміздің отандастарымызға, басшыларыңызға жалпы ер азаматтарға ерте тұрып, тіршілікке ерте араласып, жалпы қызметті ерте бастасақ, меніңше ерте басталған дүниенің табысы да молаймақ. Қазақ айтады, ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірісі артық дейді. Сіздер де мені мынау таңғы эфирге ерте тұрғызып оятып алып келіп,
мен бир азыр саат 10га дейин канчама арысымдын арысымды арттырган. Арысымды арттыргандай болуп отсуздар. Силерге көп-көп рахмет. Мелинчи осындай тақырыптар, осындай кишинин адамдын санасына силкүү салатындай, адамдын санасына бир силкинсек билетиндей тақырыптарды көбүрөөк козгойсуздар. Жалпы осы студия 156 кай кезде де Yukdan gözümüzü açsak birden sizlerin bağdarlamalarınızı kusamız. Sonundan da sizlerge tuvarçıda tabız. Rahmet. Sertlik dileyimiz. Kaşanda kalktın kökeyindegi elden mung muhtajın köterip bir vaxt bolsa da serpildi otırastır. Sonundan da her kaşanda sizlerinizge bayandı bağıt dileyim. Şimdi Kazak halkına tek kana kündürünüz, tağındarınız arayla şu vaxtı olsun. Her bir otbası her bir otbası жақсылыққа кенесін. Her үйдің материалдық мүмкіншілігі той жасайтындай, қызмет істейтіндей жалпы байытындай жағдайға жетсін деймін сол. Рахмет саған. Осы жерде мен ойыма бір нәрсе түсіп кетті. Тойдың басында беретін бір апаларымыз, аталарымызға тілек береміз. Солар тойдың ортасына дейін тілек айтады да, соңында жалынасын қосылып сөйлейік, құрметті тойға келген қауым деп жалынамыз да шын мәнісінде. Мен саған солай айттым деп кетті қазір. Болды ғой. Айдынға қосылсаңыз деймін. Жақсы. Мынау бақыт бургер. Бургері, гамбургері, енді дәм тастасаң болады. Мен түсіндетіп тұрып жасаған гамбургерім енді. Бұл мен енді жалғыз өзім жеймін бе, жоқ, бөлісіп жекте тұрамын. Жалғыз өзің жейсің бе? Дәмін татып, өзің бағасын бер. Бұл саған несиеге беріліп жатыр. Аха, енді nomnom.kz-ге үлкен алғысымызды айтамыз. Несиеге. Осындай ақ нәрсені ұсынған бізге. Досым үшін несиеге болса да нарта өкін. Ал кеттік. Олай болса біздер көрермендерімізге айтарымыз, бізге Terranova, La Moda, сонымен қатар Promot осындай дүкендеріне рахметімізді айтқымыз келеді. Киім ұсынған және де Nomnom-ға рахметімізді айтамыз. Және де бүгінгі біздің жеңімпазымыз Оборот жасайым деп наоборот болған. Гүлнұр апайымыз, екі билет сіздікі. Рахмет. Қайырлы таң дейміз. Тағы да несие алуға асықпаңыздар. Мейлінше ойланыңыздар. Ойланып барып несие алыңыздар. Несиені тек қана бизнеске алып, орта және шағын бизнесті дамытып, елімізді дамытып, өз үлесімізді қосу үшін ғана алайық. Бай болайық. Бай болайық. Көріскен. Рахмет.